Қолымыздан келсе жарадық, болмаса күрішпен сорпа ішерміз. Мен балық жегім келеді. Сатып алып берем саған. Тоқтай тұрыңдар. Мен бір нәрсе айтайын. Күлкілі болам деп қате айтушы болмаңдар. Оны өзің айт. Сен ғой ол. Жарайды, кешіріңдер. Түсіндім. Ал Эскупс бірінші. Иә. Онда Джун бір-ақ рет ойнайды. Иә, рахмет. А онда бар мәселе Зиейтте болып тұр ма? Жоқ, жоқ, мәселе менде емес. Неге? Маған арнайы оңай сұрақ берсеңіз болғаны. Ал кеттік, кеттік, кеттік. Алға. 1, 2, 3. Қате. Ей! Не қылдың? Қате. Өй! Не істедің? Сөзім жоқ. Не бұл? Хён, үйге қайта берсей сен. Тамақты емес, бір адамды алып тастайықшы. Менің ойымша, біреуінің де дәмін татпаймыз. Бір-бірден ала берейік. Жоқ, шұжықты алып тастайық. Жарайды, жақсы, шұжық кетті, алыңдар. 1, 2, 3. Чан Сон Кю. Вау, жарайсың. Мен таппас едім. Керемет. 1, 2, 3. Қате. Ким Йон Кён. Ким Йон Кён емес па? Кореяны жартылай финалға шығарған жоқ па? Мойындаңдар, бұдан кейін маған ұрса алмайсыңдар сендер. Бір қорадамыз ба? Шынымен ба? Чапчені алып тастайық. Тоқта, чапчеге тиіспей тұра тұрайықшы. Тоқта, тоқта. Енді нені алып тастаймыз? Чапче қандағы қанттың мөлшерін көбейтеді. Жақсы, жақсы. Чапче кетті. Оны бірінші бастайсың ба? Ойнап көрмеген біреу бірінші болғысы келе ме? Бәрібір мына жерден дым жей алмаймыз. Иә, күрішпен сорпаға тоясыңдар. Мына жерде мен ғана ес сияқты. Ойын алдында өздеріңе сенімді болдыңдар ма, жоқ па? Сырттан қарағанда оңай болып көрінген маған. Сол үшін бірінші отырып едім. Бірақ Хён, Пак Богомды таппағаның үлкен қателік болды. Соны айтам, оңай болды ғой. Тіпті мен де таныдым. Біз дебют жасағанда ол жүргізуші болды ғой. Өз фан-митингінде біздің әнді қолданды. Сонда да түсіністікпен қараймыз. Иә, мен де түсінем. Бәрі дұрыс. Басым айналып кетті. 1, 2, 3. Фан Чон Мин. Мингю шебер. Жарайсың. Бүгін сенің күнің ау. Иықтары 60 сантиметрге дейін жетті. Қараңыздар. Бара-бара кеңейіп бара жатыр. Вонудың иықтарынан да асып түсейін деп тұрсың ғой сен. Мақтаған қыз тойды осырмаса болды. Ал кеттік, Дино. Сабыр, сен оларды білесің. Уайымдама. 1, 2, 3. Денеңіз зор екен. Шын айтам. Мен дұрыс білмеймін. Біз неге әлі йогуртты алып тастамадық? Не айтып тұрсың? Сен алып тастамағанымызға рахмет айтсайшы сен. Қайта сен алып тастамадық. Рахмет, рахмет, жүрекке жетті. Өз өзіңді еркін сезініп, сенің қолыңнан келеді. Ал кеттік. 1, 2, 3. Мынаусы кім тағы? Қате. Мен жанынан жай өтіп бара жатсам да танитын едім. Ким Убин емес пе? Ким Убин. Хён, ішуді қоясың ау сен.